Ержан Қалмақан дұрыс дінді дұрыс маман жеткізеді. Жалпы жаһандану процесінде әсіресе жастар арасында дінге деген қызығушылық, дінге деген өзінің іштей болсын, сырттай қабілеті болсын, сондай бір қызығушылық танып жатқан заман қазіргі кезде. Десе де осындай жастарымызды дұрыс бағыт бағдар беру, олардың түп отбасынан бастап қазіргі таңға дейін немесе белгілі кезеңге дейін дұрыс бағыт бағдар беретін әуелі дұрыс мамандар жетілу керек. Осы мамандар да жетілу үшін қазіргі таңда мінекей бүгін болып жатқан Қазақстан дінтанушыларының 5-ші форумы, бұл бірден бір осының бір бастамасы, немесе ол дәстүрлі түрде жылда өтіп жатыр. Осы секілді басқа да біліктілік арттыру мамандардың дін саласында қызмет жатқан бірнеше мемлекеттік дін қызметкерлері, немесе осы имам қызметкерлері осы салада өз біліктіліктерін әуелі арттыру керек. Сонда ғана біз мынау болашақ жастарымызды дұрыс тәрбие бере аламыз. Кез келген мемлекет мынау жаһандану процесінде өздерінің ұлттық құндылықтарын, ұлттық болмысын сақтап қалу үшін бар күш жігерін жұмсауда. Жаңа айтып өткеніміздей, жастарымыздың осы дінге деген қызығушылығын нақ осы сұранысына жауап бере білу үшін білікті мамандар осы жастарымыздың кем-кетік болған жерлерін дұрыс бағыт бағдар бермесек, қазір таңда әлемдік деңгейде болып жатқан жат әрекеттер, өзге сана, өзге діни құндылықтар болсын, неге осылардың барлығын бос қуысты толтырмақшы. Сондықтан да біз көп уақыт жоғалтпай білікті білімді мамандар осы жастарымызға өзіміздің дәстүрімізден ұстанып келе жатқан, ата бабамыз ұстанып келе жатқан дұрыс жолды дұрыс бағыт дұрыс берген кезде ғана бұл құндылықтарымызды, асыл болмысымызды сақтап қала аламыз деп ойлаймын. Әрине, діни білім қазіргі таңда жастарымыз түрлі жолдармен алып жатыр. Әлеуметтік желі мәселесі бар. Технология заман дамыған заманда интернетте бүкіл дүние толып жатыр. Діни салада болсын, тарих, мәдениет болсын, кез келген салада. Десе де жастарымыздың бір қатары демейік те, басым көпшілігі қазіргі таңда осы әлеуметтік желілерде отырады. Әуелгіде кітапқа құштар болған халқымыз, немесе барлық дүниені тікелей тізе бүгіп маманнан алудың орнына технологиядан пайдаланып үйреніп жатырды. Оның бізге кері ағар бір кері әсер тиіп жатқан жақтарын көреміз. Оның нәтижесін әлемдік деңгейде болып жатқан келеңсіз жағдайлардың арасында қазақстандық азаматтардың орын алуы, немесе елімізде болып жатқан бір келеңсіз жағдайлардың өзіміздің азаматтардың болуы қатты қынжылтады бізді. Оның бару себептері біз жаңаға не деп қарастырамыз. Әлеуметтік желілердегі оның қаншалықты дұрыс бұрыстығына қарамай тікелей технологиядан алған білімін іске асу. Дін жалпы дұрыс білгенге, дұрыс ұрққанға қасиет. Егер де дінді бұрыс түсініп, оны бұрыс амал еткенге ол қасірет болады, ол сөзсіз. Сондай-ақ жалпы дін дегеніміз бір сенім жүйесінен ғана тұрмайды. Ол өмірлік мән. Адамның бүкіл өмір сүру процесін біз дін деп айтамыз. Атам қазақ көп нәрселерде өзінің бүкіл болмысымен дұрыс бағыт бағдар көрсеткен. Десе де жастарымыз жаңағы өзімізге қарағанда өзгеге кішкене арқа сүйеп, немесе солардың айтып жатқан пікірлеріне кішкене құлақ асып жатқан жағдайлар бар. Бұның бәрі барлық мамандардың тікелей оның мойнына жүктелген міндет, алдына қойған мақсатымыз не? Осы болашақ, жақын болашақ жастарымызды дұрыс бағыт бағдар бермесек, ертең күні сан соғып қалатын кез болып қалуы мүмкін. Сондықтан күн жоғалтпай, уақыт жоғалтпай біздің мамандарымыз ең қысқа уақытта жақсы, ең жоғарғы дегенде, исламдық дінмен айтқан кезде кемелдік деңгейде өздерін білімдерін жетілдіру керек. Және осы салада уақыт жоғалтпай қызмет ету керек деп ойлаймын.